Қазақстан халықаралық еңбек ұйымы мен жол картасына қол қойды. Қазақстан мен халықаралық еңбек ұйымы жол картасына қол қойды. Сөйтіп енді еліміз азаматтардың еңбек шарттарын жаңа деңгейге шығаруға ниетті. Женевадағы халықаралық еңбек конференциясы аясында қазақстандық делегация бірқатар кездесу өткізді. Ортақ шаралар нәтижесінде әлеуметтік қорғау және еңбек құқығы саласында консультациялар жүргізіп, заңнамаға талдау жасау жоспарланып отыр. Сөйтіп келешекте бізде лайықты еңбектің үздік стандарттары енгізіледі. Мәскеу биржасы доллар мен евроны сатуды доғармақ. Мәскеу биржасы доллар мен евроны сатуды тоқтатпақ. Ертеректе ақштың қаржы министрлігі санкция тізімін көбейтті. Тізімге 30 жеке тұлға мен 300 ресейлік және шетелдік компания ілікті. Қара тізімге енгендердің ішінде Мәскеу биржасы мен ұлттық валютаның саудасына жауапты ұлттық клирингтің орталықта енді. Ресейдің орталық банкінде салынған санкцияға қарамастан азаматтар ресейлік банктер арқылы валютаны сатып алып сата алады дейді. Мұндай сауда саттық биржа нарығында тек жүзеге аспайды. Ақылбек Жапаров Бішкектің жылу электр орталығының жұмысымен танысты. Қырғызстанның үкімет басшысы Ақылбек Жапаров коммуналды сала мамандарына елордалық жылу электр орталығының қысқа жылыту маусымына сақадай сай дайындауға тапсырма жүктеді. Ол жылу станциясында жөндеуді уақытында аяқтап, қысқа мерзімге құрал жабдықтарды жіті дайындауға пәрмен берді. Ақылбек Жапаров үздіксіз жұмыс істеу үшін жылу электр орталығындағы барлық процестер ашық болуы тиіс дейді. Ол үшін жылумен жабдықтауды өндіру, беру және тарату есебін автоматтандыру қажет. Бұған дейін Бішкек жылу электр орталығы және басқа да бірқатар нысандар қала әкімдігінің қарамағына берілген болатын. Оларды басқару үшін муниципалитетте отын энергетикалық кешен бөлімінде құрылды. Аргентинада наразылық шаралары белең алуда. Аргентина астанасында полицейлермен мыңдаған адам қақтығысты. Президенттің экономикадағы мемлекеттік ықпалдың төмендеуі туралы бағытты наразылық тудырды. Наразылық білдірушілер таяқтармен және тастармен қаруланған резеңке оқтар, көзден жас шығаратын газ және су атқыштар. Полиция наразылық білдірушілерді тоқтату үшін кең арсеналды қолданып жатыр. Аргентина көшелерінде қанша адам қанды қақтығыстың құрбаны болғаны әзірге белгісіз. Жергілікті билік оларды мемлекеттік төңкеріс жасамақ болды деп террорист деп те атайды. Талаптардың бірі мұғалімдерді қолдау қорын жоюды тоқтату. 2023 жылдың қорытындысы бойынша Аргентинадағы инфляция 200%-дан асып жығылған. Қазір халықтың шамамен 40%-ы кедейлік шебінде өмір сүреді. Олардың қаражаты азық-түлікке әрең жетеді. Ал жаңа заң жобалары адамдардан мемлекеттен соңғы жәрдемақылар мен жұмысқа орналастыру кепілдіктерін алып тастауда қауіпі бар. Мұғалімдер президент үнемдейтін жалғыз адам емес. Аргентина экономикасына арналған шок терапиясы мерейдің жоспары бойынша бағаны реттеуден бас тартуды және жылжымайтын мүлікті жалға беру туралы заңның күшін жоюды қамтиды. Конгрессте талқылаулар әлі де жалғасып жатыр. Қазір Аргентина дүкендеріндегі өнім бағасы қымбаттауда. Соңғы бірнеше айда ел бензин дағдарысын бастан өткерді. Жанар жағармай бір аптаның ішінде 1/4-ге қымбаттады. Сонымен қатар президент 300 реформа енгізбекші. Оның ішінде орталық банктің де жабылуы көзделген.